Нұротан халықтық демократиялық партиясының Қазақстан 2017 мақсаттары ұлттық іс-қимыл жоспары сайлау алды тұғырнамасы бағыттарының бірі жаңа технологияларды белсенді енгізу, экспорттық әлеуетті дамыту және өнімділікті ең кемінде 2 есе ұлғайту арқылы агроөнеркәсіптік кешеннің бәсекеге қабілеттілігін арттыру болып табылады. Бұл көрсеткіштер мен оларға қол жеткізу бойынша шаралардың барлығы Қазақстан Республикасында агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жөніндегі бағдарламаның шеңберінде көзделген. Осылайша 2010-2014 жылдарға арналған агроөнеркәсіп кешенінің бағдарламасы шеңберінде 4 нысаналы индикаторға қол жеткізу жоспарланған болатын. Ол ауыл өнеркәсіп кешенінің жалпы қосылған құнын арттыру, ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігін жоғарылату, экспортты ұлғайту және ішкі азық-түлікті тауарлардың нарығының 80%-дан астамын отандық тамақ өнімдерімен қамтамасыз ету. Алдын ала мәліметтер бойынша 2012 жылдың қаңтар-қыркүйек айында ауыл өнеркәсіп кешенінің жалпы қосылған құны 109%-ға ұлғайды, жоспар 103.9% болатын. Өткен жылы қуаңшылықтың салдарынан жалпы ауыл шаруашылығы өнімінің төмендегенін ескерсек, ауыл шаруашылығының еңбек өнімділігін жоғарылату бойынша көрсеткішке қол жеткізбей отырмыз. Бұл өткен жыл бойынша ол 3000 ақш долларында болжанып отыр. Әлі нақты мәліметтер әлі жоқ. Жоспар 4200 ақш доллар болатын. Жалпы экспорттың көлеміндегі аграрлық сала экспортының үлесі жылдық жоспар бойынша 5.4% болғанда 2012 жылғы қаңтар қарашада 3.4% құрады. Бұл көрсеткіш бойынша да қол жеткізбеу қаупі бар. Оған өйткені мұнай және мұнай өнімдері секілді тауарлардың экспорттық көрсеткішінің озық өсуі себеп болып отыр. Бірақ жалпы экспорттық көлемде ауыл шаруашылық тауар экспортының үлесі өспегенмен абсолюттік мөлшері өсуін, күрт өсуін байқап отырмыз. Оған келесі цифрлар нақты дәлелді болып отыр. Бұл жалпы 2012 жылдың қорытындысы бойынша қазақстандық аграрлық азық-түлік тауарлары экспортының жалпы көлемі 2011 жылмен салыстырғанда 1.6% артып, былтырғы жылмен салыстырғанда 1.9 миллиард болса, онда биылғы жылы 3 миллиард 128 миллион ақш долларын құрап отыр. Бұл ретте 2012 жылы календарлық жылы астық экспорты астыққа шаққанда онда есептегенде 11 миллион тоннаны құрады. Бұл көрсеткіш егемен Қазақстан жылдарындағы экспорт астық экспорты бойынша рекордтық көрсеткішті құрап отыр. Ал маркетинглық жылды есептейтін болсақ, біздің елімізде бұл маркетинглық жыл 42-тен 42-ке есептелінеді. 2011 жылы 42-нен 2012 жылғы 42-ге салыстыратын болсақ, есептейтін болсақ, онда бұл көлем 12.6 миллион тоннаны құрайды. Жалпы бағдарламаны іске асыру ішкі азық-түлік нарығында тұрақты ахуалды сақтауға мүмкіндік берді. Ауыл шаруашылығы өнімі өндірісінің қол жеткізген көлемдері ішкі нарықтың қажеттілігін белгіленген тұтыну нормативтеріне сәйкес 300-де азық-түлік тың барлық түрлері бойынша толық қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай ақ тұғырнама іс-шараларының бірі елді жоғарғы оқу орны мен орта арнайы білім беру орындары бітірушілерінің арасында дипломмен ауылға бағдарламасын көпшілікке тарату бойынша ақпараттық насихаттық жұмысын жүргізу болып табылады. Үгіт насихаттық жұмыс жүргізу шеңберінде дипломмен ауылға жобасын іске асыру барысын жариялау бойынша медиа жоспар әзірленген болатын. Республиканың барлық өңірлерінде 5000-нан астам іс-шара өткізілді. Сондай ақ бірқатар республикалық деңгейдегі іс-шаралар өткізілді. Болашақ бүгіннен басталады акциясы шеңберінде 2012 жылғы мамырда жоғарғы оқу орындарын бітірушілерін дипломмен ауылға жобасына қатысушылармен кездесу ұйымдастырылды. 2012 жылғы 42-те мемлекеттік рәміздердің 20 жылдығын мерекелеу шеңберінде дипломмен ауылға 2-ші республикалық жастар форумы өткізілді. Кең ауқымды ақпараттық түсіндіру жұмыстарының нәтижесінде алдыңғы жылдармен салыстырғанда ауылдық жерлерге мамандардың ағынының күрт өсуін
айғақтайтын нәтижелерге қол жеткізілді. Барлығы 2009 жылдан бастап 2012 жылдар арасында кезеңінде 24577 маман тартылды. Оның ішінде 18164-ті немесе 75% педагогтар құрайды. 4967 адам, бұл 20% денсаулық сақтау мамандары, 769 адам мәдениет, 225 әлеуметтік қамту, 268 спорт мамандары, және 12 жылдан бастап осында әлеуметтік қолдау шаралары көрсетіле бастаған 184 ветеринария мамандары ауылға тартылды. Нұр Отан партиясы тұғырнамасының шеңберіндегі іс-шараларды іске асырудың негізгі қорытындылары осындай. Назарларыңызға рахмет.